Сенің советский досың. ЗИЛ деген холодильник бар еді ескі, соны ремонт. Немного теплее за Алло. Мерс дұрыс па или БМВ дұрыс па? Мә, мен айтайын, Волга сай советский, іші кең болады. Мен ақшам болса, Волга алатын едім ше. Қандай хит хит музыкалар бар телефонда? Е, біздікі сол Юрий Шатунов, жаңағы «Мираж» дегендер ғой, «Белые розы». Дискотекаға бардым да, Наташа, Людмила, Роза деген қыздармен танысып келгенсің ғой, жаңағы 90 билеп берген, Ван Дам ұқсап билеп бергенсің жаңағы. Басыңа не жағып алған? Ей, тиіспей, қант жағып алғанмын ғой, қант. Қант үйде сиос тұр ғой. Жоқ ғой, осылар жақсы ұстап тұрады ғой, білмейсің ба, батялар істеген ғой кезінде. Қандай темекі анау? Прима ғой, Прима деген. Прима. Родной. А? Дискотекаға қайсысын тағып барайын алардың? Қумашы, алдын ашып, свободно барсай. Жоқ, болмаса 90 ғой, 90 жасыл жақсы тебетін сияқты. Е, қалай алып берейін шашың? Юрий Шатуновтың мына соңғы концертінде шашын қайырып шыққаны бар ғой, сондай қылып алдым. Что ты мой новый герой? Сенің мектеп бітіріп жатқан досың. Батя пысық қой, 25 май болмайды дегенді естіп алғанда, біздің костюм шалбар аламын деп отқан ақшаның бәрін үйге стройматериал алып тастаған ғой. Директор гулянкаға шықпайсыңдар деген ғой. Я, я деп қойып, қаяқтың районда четырнашкамен басып жүргенсің ғой. ҰБТ онлайн болады деп ше, қайта андай қылып тастапты ғой, естідің ба? Иә. Ә, бәле болды ғой. Ана байға шықпай қалады деп жүрген қыздарың бар ғой, солардың бәрі ертең көресің ғой, бірінші байға тиіп кетеді да. Ана Айдана, Альмира дейтіндердің бәрі қалады, сендер айтып жүр. Тағдырдың қаталдығын қарасай, 25 майды 11 жыл бойы күттім ғой, Людмиламен бірге вальс билеймін деп, болмайды дейді ғой. 11 жыл бойы оқыған ағылшынның түрін қарасай, апай hello дейді, hi дейсің, hi несі дейсің, hi вай болып кетеді ғой артынан. Ә, ертең бәріміз 11 бітіріп жан жаққа кетіп қаламыз ғой, ватсаптан группа ашып қойып, активно болып отырайық. Ә, уже сағынып отырмын сендерді. Мектепті по-любому қимайсың, е? Апайларды сағынасың ғой бәрібір, е? Қумас. Мектебім, сағынышым. Сенің қаладан келген братаның. Не киіп алғансыңдар үстеріңе? 300, 400 теңге футболкасын тастаңдаршы, біз сияқты Адидас, Памудан киінсеңдерші. Может, Пума, братан? Паму ғой, мен білемін ғой. Қалтам қыздармен сөйлесесіңдер ма? Иә, братан. Өзің ше, братан, сөйлесесің ба? Қалада чисто Вика, Людмила, Павел дегендер. Ха, Павел? Дос бала ғой. Қанша айлық алып жатсың? 300, 350, сол жоба ғой. Базар жоқ. Жегенім алдында, жемегенім холодильникте ғой, короче. Каспий Голд жоқ па, не, магазиндерде? Жоқ, е, братан, налым ғой бәрі. А, қалада бүкіл жерде Каспий Голд қой, даже туалеттерге дейін Каспий Голд бар ғой ба? Не ол, братан, құлақ жылыстайтын зат па? Жоқ, наушник қой, наушник. Шашыңды қайда алдырдың? Барбер шоп қой қалада. А че, шашыңды ойып алып жүрген, а басың қисық екен. Күшті шығар, е, братан, KFC, лаваш Же. дегендер, е? Ауылдың тамағына жетпейді ғой, қолдың кәдімгі тәтті қылып піседі ғой. Беріліп күйге, сағынсам кейде, ауылға кеткім келіп тұр. Қазір ішіп келгеннен кейін ананы аламын, мынаны аламын, үйтемін, бүйтемін, су ішемін, кола ішемін, ешнәрсе деме маған, түсіндің ба? Кетші, өйтіп айтпаймын да ғой. Сөйлеме, жүр, ешнәрсе алмайсың. Ö, қалайсың, Динара? Маған нан пан беріп жіберсеңші. Кеше магазинге сылтаурап саз ала келсем, мамашка келіп отыр, ұялып кетіп, қалайсың, тәте деп қоясың. Қоя тұршы, қазір птичка болып басып тұр жаңағы. Ала берші, ала берші. Че там, Динара, ертең бір киноға барып кішкене. Осының бәрін жеймін. Медет, соның бәрін жемейсің, орнына қалып қой. Жеймін деймін. Алып кетсеніңе. Просто шашады да, үйдің бәрін жейді просто ше. Шашпаймын ғой. Кішкене Динара, Алып бер. Не, әрбір жеймін деп адам не үшін өйтіп құр бар үйге? Маған пох, маған на. Маған пох, маған пох, маған на. Сенесің бе, жаным, бүгін сені түсімде көрдім. Ал сен болсаң, бір кәрі жігітпен қол ұстасып жүрдің. Ебедейсіз күлдің, түрің, мұрның, бәрі маған дәрі, анальгин. Сен табам дейм, сені сағынсам, қой сияқты сабан жейм. Қаңғыбас ит те сағынады егесін. Тағдыр бізді айырамын демесін, айырсын, бірақ махаббаттың соңында кейіннен тағдырың менен таяқ жеп жүрмесін, өлтіремін оны. Осымен сағыныш мұңы аяқталды. Сағындым сиыр басқан аяқтарыңды, тізеңмен тістеп алғым келетін, тісім ауырып жүр. Ладно, уақыт таяп қалды. Суретіңе қарап жылап алам, сен үйіңе барып сұрап алам. Сағынып мені түрің шашылмасын, уайымдама, өзім қорап алам. Сенің еріншек досың. Үйленгеніңе 3 жыл болды, қашан балалы шағалы боласың, е? Хош, ерініп жүр. Кеше мусор төгуге ерініп, мусорды балконнан тастай салғанмын ғой. Штраф келіп тұр. Барып төлеуге ерініп тұрмын. Е, машинаң қайда сенің, айтпақшы? Е, бензин таусылып қалды, 2 ай болды. Заправкаға баруға желание жоқ. Одну гитара үйреніп алу керек еді. Айтып жүргеніңе бір жыл болды ғой, иә? Сол ғой. Магазиннен барып носки алып қайтайықшы. Еш, носкиің бар емес па? Сасып жатыр олар жууға. Е, сағат жетші, родной. Ой, күнге қарап айта саламын, қазір 3-тен 48 кетті. Бұны кеше ауырып, дәрі ішуге ерініп, жата беріп, жазылып кеткенсің ғой. Бүгін тойда не қылдыңдар, төбелес болыпты, айтып берші соны. Сөйлегім келіп тұрған жоқ ше. Родной. Не? Е, топ тамақ ішсей. Қойшы, ертең іше саламын. Мә, туалетке баруға ерініп жатырмын. برو برو دلم تو رو تو رو نمیخواد دیگه دیگه نمیخوام ببینم.